Төлеген Айбергенов. Небәрі 30 жыл өмір сүріп, артында өлмес өлең қалдырған қазақтың даңқты ақындарының бірі Төлеген Айбергенов 1937 жылы 8 наурызда Қарақалпақстанның Қоңырат ауданындағы Кейінчкалов атанған Таңнұры ауылында дүниеге келген. Жалпы Қоңырат Бесқала атанған әйгілі 5 шаһардың бірі, Хорезм ойпатының қақпасы іспеттес қала. Өткен ғасырдың басындағы қуғын сүргін, аштық тұсында Ақтөбе, Маңғыстау, Қызылорда қазақтарының көбі жан сауғалап Бесқалаға ауған. Қарақалпақ автономиялық облысы 1929 жылға дейін қазақ АССР-на қарағаны да көп жайтты аңғартса керек. 1929 жылы РСФСР-дің 1936 жылы жалпы халықтық референдум негізінде Өзбек ССР-ның құрамына өтеді. Жалпы Бесқала өңірі қазаққа қай заманда да бөтен болмаған. Нөкістегі Бестөбе атанған жерде адайдың пірі Ер Қосайдың, Хожелі маңында Байбақты Сырымның, Қоңыратта әйгілі Асау Барақ жырындағы Асаудың ұлы Дәуіт Батырдың асыл сүйектері жерленуі бұл сөзімізді дәлелдей түседі. 19 ғасырда шекті Әзбергеннің Қоңырат қаласында хан атануы да тасқа басылған тарих. Төлегеннің әкесі Айберген Ақтөбенің Доңызтау өңірінен Қоңыратқа 1916 жылғы дүрбелеңнің тұсында барған. Елге сыйлы, сауатты, аңғарымпаз, дегдар кісі болған. Ал анасы Жібектің тағдыры ақынның қызы Салтанат Айбергенова жазғандай өте ауыр тағдыр. Әкесі ерте қайтыс болып, шешесі ерінің ағайын туысын паналаған. Енді қызба бой түзеген шағында әлгі туысы ер баласы жоқ, Өтепберген деген егде бай кісіге беріп жіберген. Одан қыз туып, ол шетінеп кетеді. Өтепберген қайтыс болған кезде оның інісі Өтегеннің баласы Абдулланың етегінен ұстайды. Оның өзі де, әйелі де бұны ұрып, күн бермеген соң ағайын туыс жиналып ажыратып алып, Өтепбергеннің малының бір бөлігін Жібекке береді. Сол жерде түкті дейтін кісі жесірін қаңғытпайтынын, бәйбішесінің рұқсат беріп отырғанын айтып, ағайынның батасын сұрайды. 30 жылдардағы аласапыранда Доңызтаудан туысқаны Айбергенді іздеп, Бесқалаға қарай жолға шыққан түкті жолда аяқ астынан қатты ауырып қалады. Жібекті Мақпалша, Балқия есімді екі қызымен бірге Қоңыратқа қарай ағылған көшкі үлестіріп жіберіп, ер жеткен балалары түктінің қасында қалады. Кейін басқа көшпен жеткен түкті көп ұзамай қайтыс болады. Жібек бір күні қатты ауырып, екі көзі көрмей қалады. Міне сол тұста Айбергеннің түсіне ақ сақалды қария кіріп, «Анау қырдан келген Жібек жеңгеңнің құрсағында алтын қанжарың жатыр ғой, неге алмайсың?» депті. 16 мен 30 жас аралығындағы 5 ұлы бірінен соң бірі өліп, әйелі Ақсұлу екеуі жалғыз қыз үміттің бетіне қарап отырған Айберген бұл түсті аян ретінде қабылдап, Жібекпен жасырын бас қосады. Бойға бала біткен кезде бәйбішесі Ақсұлуға бар жайтты түсіндіріп айтады. Ақсұлу өте парасатты, сөзге шешен, орнықты адам болған. Еріне екі тілек айтыпты. Бірінші тілегім, Жібектің басын кемітпей, елге әйгілеп той жасап аласың. Екінші тілегім, баланы менің бауырыма саласыңдар. Ақсұлу анамыз Жібек айы күні жетіп босанғанда, Алла тағала менің 5 ұлымның төлемі ретінде берді ғой деп, кішкентайдың атын Төлеген деп қойып, өз бауырына салған. Төлеген мектепті бітіргеннен кейін Ташкенттегі Низами атындағы педагогикалық институтта оқиды. Оқуын тәмамдаған соң өзімен бірге оқыған Ташкент облысының қызы Үрнисаға үйленіп, Қоңыратқа оралады. Жергілікті мектепте сабақ береді. Бірнеше жылдан кейін қазіргі Оңтүстік Қазақстан облысының Сарыағаш ауданына кешкі мектептің директоры болып ауысады. 1965 жылы Алматыға көшіп келіп, 1967 жылы Қазақстан Жазушылар одағы жанындағы әдебиетті насихаттау бюросына қызметке тұрады. Алғашқы сапарын Қарақалпақстанда қазақ ақын жазушыларының кездесуін ұйымдастырудан бастаған ақын туған жерінде кенеттен ауырып қайтыс болады. Алматыдан Саттар Сейтхазин, Мұқағали Мақатаев секілді қаламгерлер ақынды жерлеу рәсіміне арнайы барған. Мұқағалидың «Тұңғыш көрдім өлгенін шын ақынның» атты өлеңі сол сапарда туған.
Төлеген ақынның сүйегі өзінің туған ауылының жанындағы әкесі Айберген, аналары Ақсұлу мен Жібек, кейінірек 3 апасы қатар жерленген Дастан Ахун қорымына қойылуы керек болатын. Бірақ сол тұстағы республика басшылығы ақынды Қазақстаннан іздеп келетіндер көп болатындығын ескеріп, Нүкістегі әуежай маңындағы Сорша қорымына жерлеуді жөндеп тапқан. Ақынның артында Салтанат, Махаббат, Дәурен, Хұсни, Айнар секілді 5 перзенті қалды. Өкінішке қарай ұлы Дәурен де өмірден ертерек озды. Атамекені Ақтөбеде оны іздеу 2000 жылдардың басынан басталды. 2007 жылы ақынның Ақтөбе қаласында 70 жылдық, 2017 жылы Байғанин ауданында 80 жылдық мерейтойы кеңінен аталып өтілді. Ақтөбе қаласында Төлеген Айбергенов атындағы көше бар. Байғанин ауданы Миялы ауылындағы мектепке ақынның аты берілді. 2018 жылы Қарақалпақстанға жасаған сапар кезінде сол тұстағы облыс әкімі Бердібек Сапарбаев Соршаға соғып Төлеген ақынның басына зиярат етті. 2020 жылы Ақтөбе облысының әкімі Оңдасын Оразалин бастаған делегацияда арнайы соғып ақынның рухына арнап Құран оқыды. 2020 жылы Ақтөбе облыс әкімдігі мен Қазақстан жазушылар одағы бірлесіп өткізген жоба аясында берілген 7 әдеби сыйлықтың бірі Төлеген Айбергенов атында. Жақында Жұбанов атындағы өңірлік университетте Төлеген Айбергенов атындағы конференц зал ашылды. Авторы Бауыржан Бабажанұлы.